Сәлем, достар! Сіздермен бірге Пазл жанұясы. Бүгін біз осындай Пиндуодуодан келген көптеген посылкаларды ашып көретін боламыз. Дәл қазір лайктарды басыңыз, сонда осындай видеолар өте көп шығатын болады. Және арнаға қызыл подписаться батырмасын басып, тіркеле кетіңіз. 100 мың подписчикке тез арада жетейік. Бізде бүгін осындай посылкалар. Ооо, қараңыздар, мынандай келді. Мынандай тағы посылка. Одан кейін мынандай посылка, мынандай Нариман да келді. Міне, және міне, бірінші ең кішкентайынан бастайық. Та-да! Міне, осындай зат. Бұл электронный щетка. Екеу. Иә, екеу. Екеу заказ берген. Е, біреуі басы. Иә, ауыстырады. Міне, осындай вибрация береді. Мына жерде екінші басы бар осындай. Е, жоқ, көп насадкалар бар. Жұлдыз, қара. Мә, Үш насадкасы бар. Екеуін подаркаға берген ғой. Міне, екеуі де заказ берген. Міне, екі басқа. Өзінің плюсик кнопкасы бар. Басатын болсам, осылай бззз деп бүкіл болып, мінекей, қараңыз, бззз деп осылай былай, соны былай ұстап тұрасың, ауызға кіргізіп. Е, мында не бар, достар? Вау. Вау. Бұл менің пижамам. Қазір мына жерде көріп тұрсыз, осындай пижама мына жерде бізде жатқан, мінекей. Качествосын сосын айтамын. Енді келесі бізде мынандай пакет. Бұл жерде не бар деп ойлайсың? И менің спортивный шалбарым. Та-да! Мына жерде шықтық. Сайтта осындай спортивный шалбар тұр. Міне, осындай заказ бердік. Енді мынау бізде Нариманның пижамасы. Пижама бізде. Та-да! Нариман Та-да! динозаврлармен. Біз негізі мынандайға заказ бергенбіз уже, достар. Просто размерін сайтта дұрыс емес беріп қойдық та, сәл үлкендеу болды. Енді міне, осындай. Мынау ұшақ келетін сияқты. Little Dino дейді. Кішкентай динозаврик. Міне, қараңыздар, достар. Осындай. Өте әдемі рисунок тұр, бірақ динозаврлар теріс қарап қалды. Нарикош, сен таңдашы, қайсысын ашайын? А? Таңдашы, Нарима. Мынаны ма? Бізде Да-да-дан! Екеуі салып жіберген ба? Бізде ручной пылесос деп аталады бұл. Мына жерде жаңа жұлдыз көрсеткендей, былай тазалайсың. Мына жерде өзінің щеткалары бар. Көбіне осындай ручной пылесостар таныс шығар. Бірдеңке қоқымдар болса, ішіне шашылып қалса, осылай істесең, ішіне жиналып қалады. Мінекей, былай ашасың да, ішінен қарайсың. Міне, өте күшті. Келесі посылка, міне, бізде. Вау, бірінші штука. А, өзінің салатымен бар екен. Кән, мә, жақсы болды ғой. Осындай үш щеточка келді қазір. И мынандаймен. Міне, өзінің осындай салғышы бар және осындай кішкентай щетка. Ішке салып қоясың. Осы щеткаларға наклейкалар беріп жіберді. Қазір Жұлдыз енді соларды жабыстыратын болады. Бірінші жер. Ой, жерім кесіп қалыпты. Ну ладно. Жердің үстінде аю. Мына келесі бетін жабыстырайын. Мына жақта қоян. Мынандай гүл. Мынандай гүл. Келесі жағындай кішкентай мини аюшка. Мынандай жазуы бар. Жазып, осындай кемпір қосақ. Лимоннан қасына қоса салайын, осылай фрукты болып тұр. Жұлдыз. Бірінші аю, қоян, аю, кемпір қосақ. Асыға күткен электронный пылесос келді. Бағасы өте арзан, сондықтан кішкене качествосы да кішкене, менің ойымша, күмәнді болып тұр меніңше. Иә, андай полдарды ғана істейді. Пол Кілем істемейді, полды ғана. Вау! Мінекей, ішінде какой-то насадкалары бар, мінекей. Және міне, өзі осындай Мынаны қара, мынаны алып тастайсың да. Щеткаларын әкел, щеткаларын әкелші. Осылай. О, кетті, қараңыздар, достар. Мінекей, осылай жүреді, осылай өзі тазалайды, қараңыздар, күшті. Нарикош, ал бірдеңкелер шашып жер. Сен артынан тазалай жерсің. Ойбай, ойбай, Нарикош, ойбай. А, папаңа бүйіп жатсың ба? Мінекей, достар, қараңыздар. Асты осындай. Мінекей, асты осындай. Иә, мынаны сулап қойсаң, кәдімгідей жуып жүреді. Былай жібере саласың да, өзі жүреді. Айнала. Не болды, Нарикош? Әкел маған. Нариман, маған әкел. А, мен жерімде жүрме деп отыр ол. Ал, достар, бүгінгі видеомыз ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып, арнаға тіркеліңіздер. Сонда осындай видеолар өте көп шығатын болады Пиндуодуомен байланысты, басқандай сайттармен байланысты. Лайк басыңыздар. Бүгінге осы. Сіздермен болған Пазл жанұясы. Сау болыңыздар.